Барлықтарыңызға қайырлы күн, құрметті көрермендер, мен каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен осындай аузыңызда еритін жұмсақ, сочный манты әзірлейтін боламыз. Видеоны соңына дейін өткізбей көріңіздер. Видеома лайк басып, каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Ең алдымен алдын ала електен өткізілген ұнымызды құрғақ ыдысымызға салып, бөлек ыдысымызға бөлме температурасындағы суымыздың үстіне тұз саламыз. Жұмыртқамызды салып, жақсырлап араластырамыз. Енді дайын болған сұйық массамызды ұнымыздың ортасына құйып, орташа қаттылау етіп қамыр илейтін боламыз. Міне біздің қамырымыз дайын болды. Енді осы қамырымызды 5 минуттай илеп, пакетке салып, 20 минутқа қойып қоямыз. Міне біздің қамырымыз өте эластичный, жып-жылтыр болып қамырымыз дайын болды. Осы қамырымызды екіге бөлеміз. Осы видеодағыдай етіп, орап пакетке салып қоятын боламыз. Оған дейін начинкасын дайындаймыз. Мен начинкаға пияз бен фарш қостым. Сіздер асқабақ, картошка қоссаңыздар да болады. Осы пиязымызды майдалап турап аламыз. Туралған пиязымыз үстіне фаршымызды салып, үстіне тұз, қара бұрыш салып, жақсылап араластыратын боламыз. Бұл жерде бір лайфхак бар. Егер начинкаларыңыз сочный болу үшін сүт, я болмаса сұйық май құятын боламыз. Міне қамырымыздың бірінші бөлігін алып, осылай қолымыздың көмегімен басып, жұмсартып аламыз. Ең бастысы, басында бастағанда доп-домалақ етіп бассаңыздар, қамырыңыз доп-домалақ болып шығады. Қамырымызды жұқа етіп жайып шығатын боламыз. Мен қамырымды жайып болдым. Сұйық майымызды, я болмаса сүтімізді тек қана мантыны түйір алдында ғана қосуға қажет. Енді қамырымызды дәл видеодағыдай көрсеткендей етіп, кесіп шығатын боламыз. Міне енді мантымызды түйетін боламыз. Дәл видеодағыдай етіп, түйіп шықсаңыздар болады. Мен екі вариантты көрсеттім. Міне мантымыз дайын болды. Енді листтарымызды майлап, мантымызды үстіне салып, 40-45 минутта пісіріп алатын боламыз.
Міне біздің мантымыз дайын болды. Міндетті түрде осы рецептпен дайындап көріңіздер. Видеоның толық рецептін видеоның астына описание тіркеп жазып кететін боламын. Видеоны соңына дейін көрген болсаңыздар, видеома лайк басып, комментарий бөліміне осы видеоға қатысты пікір қалдыруларыңызды сұраймын. Қазақша контентті каналдың дамуына өз үлестеріңізді қосып, каналыма тіркелмеген болсаңыздар, міндетті түрде тіркеліп кетулеріңізді сұраймын. Назар аударып тыңдағандарыңызға көп рахмет. Сіздермен бірге болған Бауырсақ Фуд. Ас болсын.